Егемен Қазақстан газетінің бүгінгі санында жер тиімді пайдалануы тиіс деген мақала жарыққа шықты. Басылымның алғашқы бетінде жарияланған материалда Ақмола облысында 1 миллион 110 300 гектар жер пайдаланылмай бос жатқандығы жазылды. Бүгінде ауыл шаруашылығы және басқа да мақсаттарға арналған жер телімдерін бөлуде осы өңірде заң бұзушылықтар жиі орын алады екен, жиі кездеседі екен. Мәселен, бұлғандай заң бұзушылықтар меншік құқығын бұзу, жерді бүлдіру, уақытша еленіп отырған жерді одан әрі мақсатына сай пайдаланбай, жарамсыз күйге түсіру сияқты заң бұзушылықтар орын алады. Қазіргі күні облыс бойынша 100 мың гектар жер телімін бүгінгі иелеріне мәжбүрлеп қайтарудың алдында тұр деп, отандық басылымға Ақмола облыстық жердің пайдалануы мен қорғалуын бақылау басқармасының жетекшісі Талғат Мұхамеджанов сұхбат берген екен. Жер кодексіне енгізілген өзгертулер мен толықтырулардың негізінде заңды және жеке тұлғаларға жалға берілген ауыл шаруашылығы жері 5 жыл ішінде өзінің бастапқы мақсатына 2 жыл қатарынан пайдаланылмаса, онда 3-ші жылы сот шешімі арқылы мемлекетке қайтарылып алынады. Шынтуайтында 5 жыл тым ұзақ әрі тиімсіз. Сондықтан жер ресурстары комитетіне бұл мезгілді қысқарту жөнінде ұсыныс енгізіліпті. Бір жыл егін егіліп, келер жылы әлдебір себептермен егілмей қалса, ол жерді қайтарып алуға құқықтары жоқ. Жер пайдаланушылар осылайша ұзын сонарға салып, жерді тиімсіз пайдаланан берулері де мүмкін. Еліміздегі кейбір құс фабрикаларының жұмысы тоқтап қалды. Өйткені оларға сәуір айынан бері субсидия берілген жоқ деп жазады Түркістан газеті. Ал еліміздің 5 аймағында құс шаруашылығына мемлекеттік қаржылай қолдау кешігуде. Жыл соңына жақындаған тұста Алматы, Атырау, Қарағанды, Шығыс Қазақстан және Ақмола облыстарының шаруалары мемлекеттен берілетін көмекке мұқтаж болып отыр. Мәселен, Алматының өзі еліміздегі құс өндіру бойынша көш бастап келе жатқан өңірдің бірі. Аймақ кәсіпорындары құс етінен республикадағы сұраныстан 45%-ын, ал жұмыртқа бойынша 35%-ын қамтамасыз етіп отыр. Бірақ облыстағы құс фабрикалары әуір айынан бері субсидия алмаған екен. Мәселен, осы облыста құс шаруашылығымен айналысатын 8 ірі компания болатын болса, оның 5-еуі ет, ал қалған 3-еуі жұмыртқа өндіреді. Қазір бұлардың барлығы да банкроттың алдында тұр екен. Құс өсірушілерге бөлінетін субсидияға қатысты мәселе бүгін ғана пайда болған жоқ. Сала мамандары бұл түйткілмен 4-5 жыл бойы алысып келеді. Бұрын субсидия бөлу құзыры ауыл шаруашылығы министрлігінің еншісінде еді. Ал қазір облыс әкімдіктеріне басымдық берілген. Яғни құс шаруашылығына қаншалықты субсидия бөлінетін әкімдер шешеді. Негізінен тауықтың әр келісіне 80 теңгеден субсидия қарастырылуы қажет. Алайда бұған назар салып, қадағалап отырған ешкім жоқ. Мәселен, елімізде құс етін өндіруден көш бастайтын Алматы облысындағы шаруалар субсидияның 20-30%-ын ғана еленіп отыр. Айта кетейік, ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері Алматы облысында құс өсіру саласы экономиканың басымдық беріп отырған саласы емес деп шешіп, бөлінген қаржының тек 20%-ын ғана құс шаруашылығын дамытуға бағыттау туралы шешім қабылдаған. Дәстүрлі өнердің насихаты неге кемшін айқын газеті дәстүрлі әншілер мен әндердің неліктен қадірі кетіп бара жатқан туралы жазады. Мақала былай басталады. Әбдіжаппардың әнімен Төреғалидің тентектігі дегенде оларды шулап кететін ағайын неге дәстүрлі әншілердің шығармаларына үңілмейді? Бұған себеп көп. Соның бірі заманның тынысы, адам санасының жеңіл дүниеге бой үйретуі, жоғары шенділер арасында жанашырлықтың турашылдықтың жоғалуы деп жазады республикалық басылым. Осы мәселеге қатысты мақала авторлы дәстүрлі өнер үшін шырпыра шығып еңбек етіп жүрген екі азаматтың сұхбат алған екен. Солардың бірі дәстүрлі әнші өнертанушы Ерлан Төлеутай. Ол кісі былай дейді. Дәстүрлі әншілердің қоғамдағы қадірі тым төмендеп кетті. Себебі киелі өнер дегеннің өзі кез келген адамға қона бермейді ғой. Қазір қоғам сол өнерпаздарға құл секілді қарайды. Түрлі мемлекеттік деңгейдегі концерт, мерекелік шараларға шақырылмайды, шақырылса тек жаттанды 2-3 әнші ғана шығады деп налиды Төлейтай Мырза.
Теле арналарда жаулап алған продюсерлер қолына домбыра ұстаған қазақ баласын жандарына жолатпайды. Елбасының пәрменінен кейін ғана орындарынан қозғалғандай болады. Соның өзінде бірде-бір әншіге олар қаламақы төлемейді. Мәселен, бір жерге шақырылсақ, арып ашып өз ақшамызды жұмсап барамыз. Өнерпаз қошемет көрмесе, қаржылай қолдауды сезінбесе, өнер қайтып дамиды. Тобырлық мәдениеттің өнерпаздарында өнердің киесі деген биік ұғым, ән-күйдің құдіреті деген асқақ сезім болмайды. Олар үшін өнер бар болғаны пул табудың көзі. Барынтасы фонограмманың күшімен ақша табудың жолына түскен псевдо өнерпаздар ештеңеден тайынбайды және арланбайды. Бұл мезетті айтар мосымен тәмәм, сағат 11-де қайта жүздескенше. Рахмет, Жасын Біркенов баспасөзге шолу жасады.